Бұл есепті оқушылардың 60% шығара алмайды. Бұл ОБТ-да келген есеп. ОБТ 2020 маусымда. Суреттегі тіктөртбұрыштың периметрін табыңыз дейді. Бұл есепті біз қалай шығарамыз? Мына периметр деген сөз, мына тіктөртбұрыш деген ол мынау қызылмен белгілеп көрсетем қазір. Мынау қызылмен белгіленген жер осы тіктөртбұрыш деп аталады. Осының периметрін табу үшін осы тіктөртбұрыштың ұзындықтарының бүкілін қосып шығу керек біз. Ол тіктөртбұрыштың ұзындықтарын қалай табамыз? Ол үшін мынау бізде дөңгелектің радиусы берілген. Мұнда дөңгелектің радиусы 3-ке тең деген. 3-ке тең деген радиусы, демек былайынан да 3-ке тең деген сөз. Мына жерде 3-ке тең. И бұны дальше былай сызатын болсам, бұл да бұның радиусы 3-ке тең болады. Былай 3, былай 3, и мына жерде 3-ке тең сонда. Полный қосатын болсам қанша болады? 3-ті 4 рет қосатын болсам 12-ке тең болады. Былай ұзындығы 12-ке тең, былайынан ұзындығы 12-ке тең деген сөз. Тіктөртбұрыштың ал ені есе, ені былайынан радиусы бізде 3-ке тең ғой. Былай 3-ке тең, былай 3-ке тең. Дұрыс па? Демек, 3-ке 3-ті қосатын болсам, мынау ені бізде 6-ға тең болады. Мына жағда дәл сондай 6-ға тең болады. Енді периметрін табу үшін біз не істейміз? Мынау ұзындықтарын бәрін қосып шығамыз. 12-ні 12-ні 12-ке қосамын, 12-ні қосамын, 6-ны қосамын, 6-ны бәрін бір-біріне қосатын болсақ 36 болады. Сонда бізде С деген жауап дұрыс екен бұл есепте.